Сәлем-сәлем! Сіздер мен Қазақстан Медиа Академиясының түлегі Аружан Ардақ. Және әртүрлі бейне баяндардың шығуы жайлы айтылатын бэкстейт бағдарламасы. Қалайсың? Маған не болды деп түсінбей қалған боларсыздар. Біз бүгін жас өнерпаздар Еділ Майзақов пен Дина Мырзаның орындауындағы қалайсың әніне түсірілген бейне баян жайлы әңгімелейміз. Қалайсың, күнді нұрлы арайсың, адал болсаң анамдай, жар болуға жарайсың. Көңілді әннің авторларын бірге білейік. Әннің негізі фишкасы дейді ғой. Фишкасын дейді, мен бүкіл әннің фишкасын өзім ойым. Бұның сөзін толықтай жазып шыққан Нұржан Өмірбаев деген ақын досымыз бар. Қазір Қуандық Рақымға бүкіл жұлдыздарын жарысына жазып жүр. Қазақ болып туылмағанда не терем деген әннің авторы. Әнін жазған тағы да Абзал Молдабеков деген досымыз, ағамыз. Біз өзімен бүкіл 30-дай әнім болса, соның 30-ның 25-нің әні Абзал Молдабековтікі шығар. Бүкілі сол кісі жазды. Бірақ бұл Дина екеміздің ең бірінші алғаш қадам басқан бірінші дуэтіміз, ең бірінші бейнебаянымыз біздің. Бейнебаян аз уақыт аралығында түсіріліпті. Ол бейнебаянды қай жерде түсіргенін білмейміз, Алматының бір студиясында түсірдік. Бірақ Дина қанша түскенін білмеймін, енді 35-ақ минут түсірдім ғой. Менің өз рөлім солай болды, өйткені мен сол күні екі клип түсірдім де, шаршап ұйқым кеп шаршадым да, мен өзімдікін тез-тез ойнадым да, сол жерден кеттім. Ары қарай Дина қалған білмейміз де. Әншілер мен режиссердің ақылдасуының нәтижесінде туынды дәл осындай нұсқада жарық көрген екен. Ол Шымкенттік тоже кім Қуат деген ағамыз бар. Клипмейкер. Бүгін жұлдыздардың клипін сол түсіріп жүр қазір. Вот сол кісіге мен ой айттым, жай трек жиып түсіре салайық, бір ешқайда бармай студияда деп. Ал бірақ именно сондай форматты, соның бәрін таңдаған сол кісі, киімді де таңдаған сол кісі маған. Ал Дина өз киімін өзі таңдады. Дина ханым түсірілім кезіндегі қызық оқиғамен бөлісті. Киім жағынан қалды. Еділ аға енді бұрыннан қалай айтсам тұрпанның джинсы дейді ғой. Ондай да енді кимеген кісі де. Ауылды ешкамаланың ғой тарбағатай деген. Қаласында ондайды кию керек болды. Сол себепті ана джинсын киіп жатады да, аяғын басқа теске кіріп кетеді. Неше түрлі сондай қызықтар болатын. Өнерпаздар алдағы уақыттағы жоспарларында жасырмады. Осы өмірден қорқамыздың екіншісін. Міне қазір ән сөзі дайын, содан кейін Қазақстан деген ән шығардық, сол әндерге бейнебаян түсіргей жатырмыз. Достар, олай болса, керемет дуэт Еділ Майзақов пен Дина Мырзаның орындауындағы «Қалайсың» әніне түсірілген бейнебаянға кезек берейік.
айсың. Жүрегін тек мен ашар қылу керек. Болашаққа сендірер үміт керек. Алтын қауқар сыйлайтын сері емес. Алтын мене сабырлы жігіт керек. Өзім қалай қалай қалайсың. Қалай болғанымды қалайсың. Алма мойы шиеді ерін керек. Жанымды ғар жанашыр теңім керек. Кештерін сүйетін бей кеш емес. Анашымды сыйлайтын келін керек. Қалайсың, қалайсың. Күндей нұрлы арайсың. Адал болсаң анамдай. Жар болуға жарайсың. Қалайсың, қалайсың. Бақытыңа балайсың. Әділ болсаң әкемдей. Жар болуға жарайсың. Күнде нұрлы арайсың, адал болсаң анамдай, жар болуға жарайсың. Қалайсың, қалайсың, бақытыңа балайсың, әділ болсаң әкемдей, жар болуға жарайсың. Қалаймыз, қалаймыз, шын бақытты қалаймыз, бір жүректен бір көз. Қалаймыз, қалаймыз, шын бақытты қалаймыз. Бір жүрекпен бір көзбен болашаққа қараймыз. Бэкстейдж бағдарламасы өздық музыкалық бейнебаяндардың шығуы жайлы айтады. Отандық әуенді сүйіп, міндетті түрде өз әуеніңізді шырқаныз. Сіздермен болған Аружан Ардақ. Сау-саламата болыңыздар!